Петропавл қаласында мейірімділік пен түсіністікке жол ашық атты мүмкіндігі шектеулі жандар шығармашылығына арналған фестиваль өтті. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған мәдени шараға облыс бойынша 300-ден астам адам қатысты. Өнерпаздардың ең жасы 5-те болса, ең үлкені 60-ты алқымдаған ақсақал. Қазылар алқасы вокал, хореография, көркем сөз, аспапты және декоративті қолданбалы шығармашылық аталымдары бойынша үздіктерді анықтады. Олар сахна төрінде ән айтып, би билеп қана қоймай, қолөнер бұйымдарын да көпшілік назарына ұсынды. Көрмеге ағаш, мата, қағаз, моншақ, тіпті дәнді дақылдан жасалған туындылар да қойылды. Осындай шаралар кембағал жандардың қарым қабілетін арттырып, шығармашылығын шыңдай түседі дейді ұйымдастырушылар. Олардағы өмірді ән айта білетін, би билейтіндігін халық алдында, жұрт алдында өздерін мойындатқызып, олардың дағы өмір ағымынан кенде емес екендігін дәлелдеу мақсатында ұйымдастыратын іс-шара. Мүмкіндігі шектеулі жандарға бір үлкен сүйеу болады ой деген ойдамыз.